Кеше елбасы Нұрсұлтан Назарбаев парламенттің 5-ші шақырылымын 3-ші сессиясын ашып, үкіметке бір қатар тапсырма бергені белгілі. Соған орай, бүгін қала әкімі Ахметжан Есімов жиын өткізіп, ел дамуына қатысты бір қатар мәселелерге тоқталды. Алдымен қала әкімі ішкі аймақтық өнімнің 5,16 триллион теңгеге өскенін, бір адамға шаққанда ол көрсеткіш 25 мың долларды құрағанын атап өтті. Бұл жақсы көрсеткіш, десе де, бұл жетістікпен тоқтап қалуға болмайды, деді ол. Наш город является центром малого среднего бизнеса. Алматы кіші және орта бизнес орталығы. Үстіміздегі жылдың жет айында кіші және орта бизнес объектілері 1 триллион 268 миллиард теңгенің өнімін шығарды. Ол республика бойынша 30% құрап отыр. Қала салығының 65% кіші және орта бизнеске тиесілі. Елбасының тапсырмасына орай ел дамуы үшін кәсіпкерлік кодексін жасау басты мәселелердің бірі болып отыр. Әкім бүгін кәсіпкерлер қауымдастығының қатысуымен олардың ұсынысын жинап, оны үкіметке жіберуді тапсырды. Алайда қала әкімі үлескерлік құрылысты қатаң қадағалауды тапсырды. Енді тұрғын үй құрылысына азаматтарды тыйым салынған кестелер бойынша тартатын күдікті құрылыс компаниялары тексерілетін болды. Задача поставлена вчера главой государства. Кеше елбасы қойған мақсаттар мен міндеттер еліміздің дамуы үшін аса маңызды. Елбасы ықтимал экономикалық және әлеуметтік қауіпті ғана емес, әлем экономикасының жағдайын ескере отырып, мәселені шешуді көрсетті. Біздің сіздермен міндетіміз мемлекеттік қызметкер ретінде оның тапсырмасын орындау. Сөз соңында қала басшысы зейнетақы төлемдерінсіз жалақыны конвертке салып беру жағдайларын жою қажеттігін атап өтті. Сондай-ақ жастар саясатына қатысты заң жобасына ұсыныстар дайындауды тапсырды. Алия Алмаутова, Әл-Фараби Кусенцов, Алматы телеарнасы.